Саламатсыздар ма, балдар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы, яғни алтыншы дәріс, вал және дувал циклдік оператор. Дәрістің жоспары бүгінгі сабақтың. Вал цикл оператор, сандарды қосындысын есептеу, дувал цикл оператор, сандарды тізбегі қосындысын берілген дәлдікпен есептеу. Вал циклдік оператор. Файл циклдік оператор, мына көріп отырған көрініс, вал циклдік оператордың блок схемасы. Бердегі блок схема шарттың алдында тексерілетін циклдік схеманы көрсетіп тұр. Яғни берде шарт, берілген шарт ақиқат болса, яғни нөлге тең болмаған жағдайда берде цикл жүреді. Егер де шарт жалған болса, цикл жоқ, жұмыс істемейді. While цикл оператор негізгі жазылу формуласы. Бірінші while шартты өрнек, яғни шарт көрсетеді, одан кейін оператор жұмыс істейді. Мұндағы оператор қарапайым құрамды немесе бос оператор. Цикл шарты мәңгі ақиқат болып тұрса, яғни берде циклдің шарты ақиқат болып тұрғанын айтты. Яғни нөлге тең емес жағдай. Яғни жақшаның ішіндегі өрнек мәні нөлге тең болмаса қайталана береді. Бұл дейін шартты циклді алдымен шарт тексеріледі де операторлардан кейін орындалады. Сондықтан шарттың есептелінген нәтижесі нөлге тең болатын жағдайларда while циклді бір ретте орындалмайды. Мұнда шарт ретінде шартты өрнек немесе кез келген типтік өрнек пайдалануы мүмкін. Оператор қарапайым немесе құрама болуы мүмкін. While операторы орындалғанда алдымен жақша ішіндегі өрнек есептеліп тексеріледі. Егер өрнек мәні ақиқат болса, немесе жалған жағдайда нөлге тең болмаса, онда оператор атқарылады. Содан соң жақшадағы өрнек тағы да есептелінеді. Егер өрнек мәні жалған болса, немесе жалпы жағдайда нөлге тең болса, онда while цикл операторы өзі жұмыс аяқтайды. Мұнда шарт 12 кіретін айнымалы цикл ішінде өзгеріп отырады. Яғни бұл жерде айтып отқан while циклді оператор жаңа айтып кеттік тағы, неде блок схемада көрсетіп тұр, яғни шартты оператор нөлге тең емес жағдайда, ақиқат болған жағдайда оператор, цикл операторы орындалады, яғни цикл жүреді деп тұр. Егер де нөлге тең болғанда, шарт нөлге тең болған жағдайда оператор жұмыс істемейді. While циклдік операторына бізге бір мысал көрсетейік. Беріп тұрған есеп 0-ден бастап 10-ға дейін санның қосындысын табу керек. Яғни мына жерде бағдарламасы жазылып тұр. Міне. Бірінші S-тен қосынды міндетті түрде 0-ден басталады. Егер көбейту болса, оны 1-ден басталатын өткен сабақта айтқам. S-тен 0-ге тең болады. Цикл әр уақытта I-де 1-ден басталады. Міне, мына жерде while шарт 10 I-ден артық және тен циклді орындаған шарты берілген. Не жерде уже оператор жұмыс істеп жатыр. Осыны біз бағдарламасын жұмыс істеп тұрған бағдарламасын көрсетейін. Міне, мынаны тексереміз. 10 береміз, 10-ға дейін қосындысын тап дегенбіз. Міне, нәтижесі шығып тұр. Яғни міне 10-ды бердік, 10-ға дейін қосып бер деген шартты while-да орындап тұр. Ары қарай қанағаттанғаннан кейін 10-ға дейін цикл 10 рет жүретін жерде циклдік оператор орындалып тұр. Келесі өтетініміз do while циклдік оператор. Do while циклдік оператор while циклдік оператордан айырмашылығы. While циклдік оператор ол баста бірінші шарт қанағаттанады, ал do while циклдік оператор бірінші операторлар орындалады, операторлардан кейін шарт орындалады. Екеуінің айырмашылығы осыда. Do while циклдік оператор негізгі жазылу формасы do оператор while шарт. Мұндағы оператор қарапайым құрама немесе бос операторы. While және do while типті циклдер. Do while циклдік оператор дейін шартты циклы болғандықтан алдымен оператор орындалып, шарт ақиқаттыққа соңына тексеріледі. Do while цикл операторында шарт ақиқаттыққа соңына тексерілгендіктен цикл кем дегенде бір рет орындалады. While және do while типті циклдерінде for операторындағы амалдарды қолдану рұқсат етілген. Тек for циклінде ерекшелігі басқа шартты тексеруге берілетіндігінде.
While және do while типті циклдерін шегіс қайталанудың алдын алу үшін шартты кіретін айнымалардың өзгертіндігісін ескеру керек. Бұл жерде айтылып отқан бізде do while for цикл, үш циклді оператор бір-бірімен айырмашылығы және айырмашылығын айтып өттім. Бұл жерде енді do while циклдің жазылу түрі бірінші міне do. Ежелгі оператор енгейін орындалуы, одан кейін ерек жақша жабылады, while өрнек, яғни шарт. Цикл тұлғасы ретінде қарапайым немесе құрама оператор қолданылуы мүмкін. Жақшадағы өрнек цикл тұлғасынан кейін тексеріледі. Сондықтан do while цикл тұлғасы ен болмағанда бір рет орындалады. Цикл тұлғасынан кейін жазылған өрнек айқат болса, немесе жалған жағдай нөлге тем болмаса, цикл тұлғасы қайтадан орындалды, ал өрнек жалған болса, нөлге тем болса, цикл аяқталады дейді. Тура осы do while циклге жаңа берілген while циклде, мысал есептерінді ғой, иттен нөлден бастап, онға дейінгі қосындысын табу. Бұл жерде міне, естен нөлден басталады, қосындысын нөлден, цикл бірден басталады, міне мерді do, бірінші жұмыс дейді, бірінші операторлар. Одан кейін барып, шарт. Енді осыны есебін бағдарламада көрейік. Оңға дейін тексереміз, міне, нәтижесі шығып тұр, міне, бағдарламада. Нәтижесін көрдік. Енді бұл жерден біз бүгінгі өткен сабағымызды қорытындылайық. Берде біз do while мен while циклдің операторды өттік. Екеуін айырмашылығы айтылды. Берде while-да циклдің бірінші шарттан кейін цикл орындалады, қанағаттандырса егер шарт. Ал do while-да бірінші оператор, одан кейін шарт орындалады. Екеуін айырмашылығы осы да. Бүгінгі сабағымыз тақырыбы осы. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар.